Алматыда тұрғындар саны жылына шамамен 70 мыңға көбейеді. Қаланың аумағы жылдам кеңейіп, соған сай инфрақұрылымдық нысандар да тез салына бастады. Салдары су тапшылығына, жылудың жетпеуіне, тіпті кәріз жүйесінің тозуына, кептеліс, ретсіз құрылыс секілді проблемалардың өршуіне алып келді. Мұнда апта бұрын болған жер сілкінісі де төтенше жағдайға қатысты жылдар бойы шешілмеген біраз мәселенің бетін ашып берді. Былтыр тамызда президент Алматы тұрғындарын алаңдатқан негізгі сұрақтарға тоқталып, үкімет пен әкімдікке міндет жүктеген. Жарты жылға жуық уақыт өтті. Мәселе қалай шешіліп жатыр? Осыны білмекке мегаполиске мемлекет басшысы жұмыс сапарымен келді. Алматы тіршілігі қайнап жатқан ең ірі қалада қазір 2 миллион 200 мыңнан аса адам тұрады. Аумағы кеңейген сайын халықты алаңдатқан проблемалардың көбейе түсетіні белгілі. Алматыдағы түйткілдерді уақытылы анықтап, дер кезінде шешу үшін президенттің үнемі бақылап отыратыны содан. Мемлекет басшысы алдымен қалада жаңадан ашылған футбол орталығына келеді. Әзірге балалардың жаттығу әдісін шыңдап жатқан кезі. Президенттің келерін естіп, бірі суретке түсуге, енді бірі сұрақ қоюға асық. Мен өскенде Асхат Абирен сияқты футболшы болайын деп айтқым келеді. Ол алыс жерден девяткаға соққан. Маған Мессиін ұйды. Өйткені оның дриблингі жақсы, удары жақсы. Әсіресе оның штрафной тепкені жақсы ұшады сол үшін. Мен президентті көрсем, мемомен фотоға түсіріп автографына бағым керек. Бияқта профессиональный футболист болып шығуым мүмкін. Маған осы жақта станциялар ұнайды, тоғыз станциялар. Сосын мына жақта командам жақсы. Мен өскенде профессиональный футболист болғым келеді. Фудлаб әлемге әйгілі футболшы Рой Кошта мен Криштиану Роналдо идеясы негізінде пайда болған бірегей жоба. Негізгі идеясы сол, жаңа техниканың көмегімен ойыншының доп соққандағы жылдамдығы мен қуатын лезде әрі дәл анықтауға мүмкіндік береді. Мұнда бірегей жоба әзірге Португалия, Біріккен Араб Әмірліктері және Қазақстанда ғана бар. Мемлекет басшысы Фудлаб орталығының жаттығу алаңдарын аралап көрді. Мамандар әр құрылғының қалай жұмыс істейтінін түсіндіріп жатты. Бұл уақытта келесі алаңда президентті күткен балалар қобалжулы. Футбол академиясы 5 жастан 12 жасқа дейінгі мыңға жуық баланы жаттықтыра алады. Әзірге 8 бапкер 50 балаға футбол ойнаудың әдіс тәсілін үйретіп жүр. Жобаға 1,5 миллиард теңгеден аса инвестиция құйылды. Балаларда ойын ережесіне қатысты түсініспеушілік туындаса, португалиялық мамандардан да кеңес сұрай алады. Мұнда фар деп аталатын бейне камералар ойынның соңғы 40 секундын жазып, почта арқылы Португалияға жібереді. Португалиялық бағдарламаның мақсаты жаттығудың 70%-ын футбол алаңында өткізу, ал 30%-ын арнайы станцияларға бөлінген интерактивті залда ұйымдастыру. Ойыншы соққының күшін бірден экраннан көреді. Жаттығу нәтижесі әр балаға берілетін арнайы білезікте сақталады. Яғни оны қондырғыға жақындатқан кезде автомат түрде мәлімет енгізіледі. Футболшы үшін бұл өте маңызды, өйткені бұған дейін соққының күшін бұлай дәл анықтай алмадық. Балаларға арналған спорт жобасымен таныса келе, Қасым Жомарт Тоқаев мұндай орталықтарды өзге өңірлерде де ашу туралы ұсыныс айтып, президент әкімшілігінің басшысы Олжас Бектеновке жер телімін бөлу ісіне көмек көрсетуді тапсырды. Олжас Абайович, в Астане нам передать активность. Жер керек. Осындай футбольный лаборатория Астанада салсақ жақсы болар еді. Футбольный лаборатория өте жақсы. Футбол алаңында президенттің жанына жиналған балалар бірге суретке түсті, кейін мемлекет басшысының қолын алып, әрқайсысы жеке амандасып, арманын айтып үлгерді. Бұл балалар үшін қызық әрі естен кетпес сәт. Дене шынықтырумен айналысу керек. Шынықтырсаң, шымыр боласың. Қасым Жомарт Тоқаев жас өрендерге табыс тілеп, спортшы идесіне қолтаңбасын қалдырды. Бұдан кейін мемлекет басшысы Балқаш таза ауыз су станциясының резервуары мен сорғы станциясының құрылысымен танысты. Былтыр тамызда Алматы сапарында президент судың үздіксіз берілуіне кедергі келтіретін апатты жағдайдың тым жиілеп кеткенін сынға алып, Балқаш станциясында құрылысты аяқтауды жүктеген. Былтыр ауыз су мәселесі Алматы тұрғындарын да алаңдатқаны есте. Әсіресе медеу ауданының тұрғындарына су кестемен берілген еді. Мәселені шешу үшін Балқаш станциясында ұңғыма мен резервуар салынып, қазір Каменск үстірті, Мұстау, Көлсай және Юбилейный шағын аудандарының тұрғындарын таза сумен қамтуға мүмкіндік берді. Срок завершения. Жоба мерзімде аяқталады деп ойлаймын. Су тапшылығы қатты сезілетін маусым кезінде кешенді іске қосып, халықты таза сумен қамтуға үлгереміз. Әрі жобаны құрастыру кезінде автоматтандыру әдісі ескерілген, сондықтан жүйелі түрде су жеткізуде мәселе туындамауы тиіс.
Медеу аудандағы 50 мың адамды сумен қамту үшін тағы қосалқы схема іске қосылады. Ал Алатау, Бостандық және Наурызбай аудандарының тұрғындарына суды тұрақты жеткізуге екі тоған салынып жатыр. Мемлекет басшысы медеу ауданда болған жағдайдың қайталанбауын жауаптыларға қатаң ескертті. Қазақстанның су ресурстары тапшы ел екенін еске сала келе, халықты суды үнемдеу мәдениетін ұстануға шақырды. Ауыз сумен бау-бақшаны суарады, көліктерді жуады. Бұған мүлде жол беруге болмайды. Ешқандай ел суды бұлай ысырап етпейді. Суды үнемдейтін технологиялар енгізу қажет. Әрине, жер астынан жаңа көзін табу керек. Бұл Алматы қаласының әкімдігі. Қайта қалпына келтірілген ғимараттың қасбеті мәрмәрмен қапталған. Ғимараттың тарихи мәнін ескерген мамандар оның архитектуралық келбетін сақтап қалыпты. Әкімдікті мемлекет басшысы аралап көрді. Президент әкімдікте орналасқан қаланың тыныс-тіршілігінен ақпарат беретін ахуалдық орталыққа барды. Орталық деректерді жинап, талдауға арналған. Алматыдағы барлық саланы қамтитын 53 модульден тұрады. Жасанды интеллект азаматтардың, атап айтқанда Алматы тұрғындарының әл-ауқатын арттыруға қызмет етуге тиіс, сондықтан мен сіздердің жасанды интеллект құралдарын енгізу жоспарыңызды қолдаймын. Сонымен бірге президент қаланың көлік жүйесін дамыту жөніндегі баяндаманы тыңдады. Алматыда жүйелі көлік базасын қалыптастыру үшін жылдам жүретін қоғамдық көліктерді көбейту көзделген. Мәселен, жаңа БРТ, яғни жедел автобус бағыты мен ЛРТ мен метро желілерін ашу осы істі жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Қалқаман жаңа метро станциясын ашып, метрополитеннің барлық базарына дейінгі үшінші кезегін салуды бастайды. Әрі метроны солтүстік және шығыс бағыттарда дамыту жобасына кірісу де жоспарланып отыр. Бұдан бөлек Төлеби көшесімен өтетін және Алматының батысы мен шығысын жалғайтын ЛРТ-нің бірінші желісін іске қосу қарастырылған. Қасым Жомарт Тоқаев бұл жобалардың іске асуы Алматыға тиімді инвестиция тартуға, тұрғындардың тұрмыс сапасын жақсартуға ықпал ететінін жеткізді. Айтпақша, Алматының қалпына келтірілген әкімдігі 10 балдық жер сілкінісіне төтеп бере алады дейді мамандар. Таяуда болған дүмпуден алматылықтардың үрейленіп қалғаны белгілі. Бірнеше минуттан соң Қасым Жомарт Тоқаев сейсмикалық қауіпсіздік мәселесі жөнінде кеңес өткізеді. Жиынға қатысатын жауаптылар біртіндеп залға жинала бастады. Соңғы жағдайдан кейін төтенше жағдайлар министріне сұрақ та аз емес. Министр Сырым Шәріпхановтың баяндамаға мұқият дайындалып жатқанын байқадық. Қазақстанның үштен бір бөлігінде жер сілкінісі қаупі бар екенін ескерсек, мәселеге мүлде бейжай қарауға болмайды. Сейсмологиялық станциялар 5 жылда 45 мыңнан аса дүмпуді тіркегені туралы айтқан президент оқу үйрету әдістерін мектептен, балабақшадан бастауды ұсынды. Ашығын айту керек. Алматыда болған төтенше жағдай кезінде тиісті органдар шұғыл әрекет етуге толық дайын болған жоқ. Ал қала тұрғындары не істерін білмей абдырап қалды. Мысалы, жұрттың көпшілігінде төтенше жағдайға қажетті чемодан да жоқ болып шықты. Зілзала кезінде тұрғындар қауіпсіз жерге жете алмай қиналды. Жұрттың бәрі жаппай жолға шыққанда көлік кептелесі пайда болды. Қысқасы, жол инфрақұрылымы табиғи апат жағдайына міндетті түрде дайын болуға тиіс. Халық зілзала кезінде қайдан көмек алып, қалай әрекет ету керегін білмеді. Алдын ала ескерту станцияларының жұмысын айтпағанда хабарламалар да кеш келді. Президент төтенше жағдайға дер кезінде әрекет етуді тапсырды. Алматыда бұған дейін де өзекті болған кептеліс, сапасыз құрылыс секілді проблемалар зілзала кезінде жағдайды тіпті қиындатуы мүмкін. Имараттың үйдің құрылысын дұрыс жоспарлап, оның сапасына ерекше мән беру қажет. Алматы тұрғындары осы мәселе жөнінде жиі шағым айтады. Кейбір ғимараттардың сапасы нашар, жүйесі салынған. Президент 2021 жылы 7 министрліктің бірлескен бұйрығымен сейсмикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге қатысты шаралар кешені бекітілгенін еске салды. Құжатта Алматыда жойқын жер сілкінісі туралы автоматтандырылған ерте хабарлау жүйесін енгізу көзделген. Бірақ істің құжатта ғана қатталған күйі қалғанына жақында анық көз жетті. Ну, как у нас обычно бывает. Әдеттегідей берілген есепте бәрі дұрыс. Осы мақсаттарға бөлінген қомақты қаражат игерілген, нысандарды қабылдап алу актісіне қол қойылған. Бас прокуратураға сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен бірлесіп, осы мәселемен айналысуды және бір айдың ішінде ақшаның қайда жұмсалғанын, дабыл жүйесінің неге жұмыс істемегенін анықтауды тапсырамын. Соған қарағанда бүкіл елімізде өткізілген 27 мың сейсмикалық жаттығу мен 2,5 мың семинардың да түк пайдасы болмады. Игерілген, ақшасы төленген. Аппаратура бәрі орнатылған, 28 ерте ақпараттандыратын станциялар деген бар, ол іске құрылған болатын. Былтырғы жылы қабылданып, құжаттары бекітілген болады. Бірақ та қазіргі таңда бұл станциялар тест режимінде жұмыс атқаруда.
енді осы жылдың ішінде бізге пайдалануға мүмкіншілік береді. Жағдайды саралай келе Қасым Жомарт Тоқаев төтенше жағдайлар министрлігінің жұмысын сынға алып, министр Сырым Шәріпхановқа ескерту жасады. Егер бұл жұмысты ауырсынайтын болса, ғылыми оқытушылық қызметке оралуға болатынын айтты. Бастысы, жауаптылардың бәрі жинақы әрі ыждахатпен жұмыс істеу керегін ескертті. Министр Шәріпханов, сіз осы саланың маманысыз, теориялық біліміңіз бар, бірақ шын айтқанда нақты іс-шараларға келгенде жұмысыңыз әзірше мол емес деп айтуға болады қазір. Бізде сейсмологиялық станциялардың саны да аз, мамандар да аз. Ол өте үлкен проблема. Оны өзіміз кемшіліктерімізді мойындап көріп отырмыз. Жаңа өткен жиналыста президент деңгейіміз әлі жоғарғы деңгейге жетпегенін айтып отыр. Тапсырма беріп отыр. Біз енді осы өткен жерсеркенісін сабақ ретінде қарастырып, қысқа мерзімде барлық шараны қолданамыз. Алматыға жұмыс сапары кезінде мемлекет басшысы бірқатар саланың мамандарын қабылдап, экономиканы әртараптандыру, өнеркәсіп пен шағын және орта бизнестің жай-күйі, елге инвестиция тарту секілді маңызды істерді де назардан тыс қалдырмады. Алматыдағы жағдайдан ең бастысы дұрыс қорытынды жасау. Осылай деген президент сейсмосақтықты күшейтуді қағаз жүзінде емес, іс жүзінде реттеу керегіне назар аударды. Мәселені жылы жауап қою, қандай қатерге әкеп соғарын түсіну маңызды, әсіресе Алматыда. Тұрғындар сезіне бермейтін жер тербелістерін айтпағанда, жойқын зілзаланы ескертетін станциялардың санын арттырып, қолда барын жаңартатын уақыт келгелі қашан.